Армысыздар, эфирде жаңалықтар, студияда Нөрбек Жәлел. Алматыда балалар алаңдары мен үйлердің кіреберісінде және лифтлерде күнделікті дезинфекция жүргізіледі. Қаланың бас санитар дәрігері Жандарбек Бекшин жаңа қаулыға қол қойды. Бұдан бөлек әрбір соңғы аялдамада автобус және метро вагондарында дезинфекция жүргізіліп тұруы тиіс. Сонымен қатар оң нәтиже көрсеткен барлық ПТР-тест ұлттық сараптама орталығына жіберіледі. Осы арқылы вирустың мутацияланған түрінің бар жоғы тексеріледі. Егер адамдардың қолында вакцина алғаны жайында паспорт болса, ол кезде бір жерде отырып, жиналыстар өткізуге де рұқсат. Құжат алдағы дүйсенбіде күшіне енеді. Батыс Қазақстан облысында карантин қайта күшейді. Өңірдің бас санитар дәрігерінің жаңа қаулысына сәйкес түнгі және ойын клубтары, бар, кальян орындарының жұмысына және ойын сауық, ұжымдық, отбасылық естелік іс-шараларды өткізуге, оған қатысуға тыйым салынады. Еске алу, ас беру секілді отырыстар тек ашық жүйесіне қосылған нысандарда өтеді. Азық-түлік жәрмеңкесіне рұқсат. Ал жиын кездесулерге рұқсат жоқ. Қоғамдық орындарда маскамен жүру міндетті. Автобустар саны қарбалас кезде көбейеді. Дүйсенбіден бастап Атырау облысында да шектеу шаралары күшейтіледі. Теңіз кен орнында карантиндік және шектеу шаралары эпидемиологиялық жағдай тұрақталғанға дейін ұзартылады. Тұрғындар қоғамдық тамақтану орындарында әлеуметтік арақашықты сақтауы тиіс. 65 жастан асқан адамдарға қажет болмаған жағдайда сыртқа шықпауға кеңес беріледі. Сквер, жағалау, саябақтарда, өзге де демалыс орындарында 3 адамнан артық топтасуға болмайды. Көпшілікпен өтетін іс-шараларға тыйым салынады. Түнгі клуб, караоке, кальян, бильярд, боулингтердің, букмекерлік кеңселер мен кинотеатр, театрлардың жұмыс істеуіне рұқсат жоқ. Атырау облысы бас мемлекеттік санитарлық дәрігерінің бұл қаулысы 28 маусымнан бастап заңды күшіне енеді. Елде 4 өңір қызыл аймаққа өтті. Елордадан бөлек Алматы қаласы, Атырау, Батыс Қазақстан және Қарағанды облыстарында қызыл атанды. Шымкент, Қостанай және Маңғыстау облыстары сары аймақ санатында. Қалған өңірлерде эпидахуал тұрақты. Павлодарда созылмалы ауруға шалдыққан немесе жасы келген адамдар коронавирусқа қарсы екпені үйлерінде салдырып жатыр. Бұл қызметті медицина бригадалары өздігінен жүре алмайтын жандардың өтініші бойынша жүзеге асырады. Соңғы күндері Ертіс өңірінде вакциналау қарқыны 3 есе өскен. Жедел жәрдем бригадасы 80 жастағы Елена Безродная-ның үйіне барды. Зейнеткер алдын ала емханаға өтініш беріпті. Жұқпалы аурудан қорғану үшін осындай қадамға барғанын айтады. Емханаға өз аяғымен барып, екпе салдыруға денсаулығы жарамайды. Біздің денсаулығымызға көңіл бөліп жатқандар үшін алғыс айтамын. Үйге іздеп келеді деп ойламаппын. Вакцинадан шет қалам ба деп уайымдап жүредім. Аяғым ауырады, жүре алмаймын. Дәрігер алдымен науқастың денсаулығын мұқият тексеріп шықты. Қайшы көрсеткіш жоқ. Вакцина жасауға болады. Кей ананың жағдайын алдағы 3 күнде учаскелік дәрігер бақылайды. Қарт адам 21 күннен кейін вакцинаның екінші компонентін алады. Не тереть, не переохлаждаться, не перегреваться. Возможна реакция в виде повышения температуры или болезненность вместо укола. Павлодарда вакцинаны үй-жайында жасату қызметіне сұраныс артты. Екпенің түрлерін тұрғындар өздері таңдайды. Басымдылық жасы келген адамдармен инсульт алған науқастарға беріліп отыр. Бір күнде медициналық бригада 10 адамның үйіне барды. Бізде дәл қазір 4 түрлі вакцина түрі бар. Ол ең бірінші қазақстандық CAS-COVID-IN вакцинасы, Ресей Федерациясының Спутник V Gamma-COVID вакцинасы. Және де Біріккен Араб Әмірліктерінің Хаятвак вакцинасы, және де Қытай Республикасының Коронавак вакцинасы. Әр вакцина әрбір пациенттің өзінің таңдауы бойынша жасалынады. Соңғы күндері облыста вакцина жасатушылар саны айтарлықтай өсті. Тұрғындар өздері ниет білдіріп жатыр. Павлодар облысы жуырда ғана вакциналау қарқыны төмен аймақтар қатарына ілігіп, тіпті қызыл аймаққа кірген еді. На прошлой неделе буквально у нас в среднем проходило. Өткен аптада вакцина алушылар саны орташа есеппен 1,5 мыңдай болатын. Осы аптада көрсеткіш 3,5 мыңға жетті. Вакцина алуға ниет білдіргендер қатары өте көп. Павлодар облысында коронавирусқа қарсы екпенің бірінші компонентін 109 974, екінші компонентін 72 мыңнан астам адам алған. Мамандар вакцина қоры жеткілікті дейді. Демалыс күндері қалада жылжымалы медициналық кешендер жұмыс істейтін болады. Қарлығаш Қасиетова, Самат Оспанов, Жеңіс Темірболат, Хабар 24, Павлодар.
Ақтөбеде электротехникалық бұйымдарды сату және монтаждау жұмысымен айналысатын компанияда 150 адам еңбек етеді. 120 қызметкер COVID-19-ға қарсы екпенің екі компонентін алған. Нәтижесінде келушілерге емін-еркін қызмет көрсетіп жүр. Ал бала күтімінен кейін жұмысқа қайта шыққан және ұжымға жаңадан қосылған 30 адам таяу күндері вакцинамен қамтылады. Қазір емханамен келісім жасалған. Было приятно, понимаете? Это была такая... Вакцина алуда мәжбүрлеу деген болған емес, ерікті түрде өтті. Бір жағынан бізде бұл қуантқан арас. Тіпті кейбірі екпеден кейін ата-аналарына, аға қарындастарына да тиімділігін айтып, олардың да дерттен сақ болуларын ескерткен екен. Ал өткен жылдың жаз мезгілінде біздің ұжымның шамамен 40% сырқаттанған еді. Коронавирустың дельта штаммы Өзбекстанда да тіркелді. Бұл жөнінде көрші елдің инновациялық даму министрлігі мәлімдеді. Өзбекстанда инфекция жұқтырғандар саны күрт өсіп барады. Тәулігіне 600-ге жуық адамнан коронавирус анықталып жатыр. Бұл бірінші кезекте азаматтардың санитарлық талаптарды сақтамай, карантин шараларын бұзғандардың салдары дейді мамандар. Коронавируспен күрес жөніндегі республикалық комиссия жаңа қаулы шығарды. Енді Өзбекстанда әуежайлар мен вокзалдарда санитарлық талаптар күшейтіледі. Бетперде тақпаған жолаушылар қоғамдық көліктерге отыра алмайды. Ал санаторийлер мен жазғы лагерлерге демалуға баратын ересектер мен балалар міндетті түрде ПТР-тест тапсыруы тиіс. Ал маусымның 28-нен бастап Ташкент қаласы 2 аптаға жабылады. Шаһарға кіріп шығуға шектеу қойылады. Кафе, мейрамханалар, түнгі клубтар мен қоғамдық тамақтан орындары кешкі 8-ге дейін жұмыс істейді. Көптеген тұрғын тым босаңсып кетті, бетперде тағып жүргендері аз. Статистика бойынша елімізде халықтың 97% медициналық маскасы жүрет. Той-томалақтарда тұрғындар тиісті талаптарды бұзып жатыр. Мерекелерге 100-ден артық қонақ шақырылады. Кіреберісте ешкім дене қызуын тексермейді. Көп адам ПТР-тест тапсырмаған, сондықтан бір-біріне жұқтырып жатыр. Қазір ауа райы ыстық, инфекцияның тез таралуына ыңғайлы уақыт. Аустралияның Сидней қаласында 2 аптаға локдаун жарияланды. Пандемия басталғалы шаһарда алғаш рет карантин енгізіліп отыр. Бұған дейін өңірдегі эпидемиологиялық ахуал тәуір болып келген. Алайда коронавирустың дельта штаммы халық тығыз қоныстанған жаңа оңтүстік Уэльс штатына тарап кетті. Соңғы тәулікте ауру жұқтырған 29 науқас анықталды. Жалпы дельта штамын 80 адам жұқтырған. Карантин жарияланатыны туралы хабар шыққаннан кейін жергілікті тұрғындар дүкендерге ұмтылып, тұрмысқа қажетті заттарды көптеп сатып ала бастады. COVID-19 дертін жұқтыру көбейіп кетті, сондықтан біз індеттің алдын алу шараларын енгізуге мәжбірміз. Барлығын қауіпсіздік шараларымен тиісті нұсқауларды мұқият сақтауға шақырамыз. Тек осылай ғана ауруға тосқауыл қоямыз. Гаити мемлекетінде эпидемиологиялық ахуалу шығып кетті, ауруханаларда бос орын қалмады. 11,5 миллионнан аса тұрғыны бар елде әлі күнге дейін вакциналау басталған жоқ. Әлемдегі ең кедей елдердің бірі саналатын Гаитидің препараттар сатып алуға мүмкіндігі жоқ. COVAX бағдарламасы бойынша осында елдер вакцинамен тегін қамтамасыз етіледі, алайда оны қабылдап сақтайтын орында жоқ. Панамерикалық денсаулық сақтау ұйымының өкілдері инфрақұрылым дайын болғаннан кейін Гаитиге вакцина шілде айында жеткізілетінін мәлімдеді. Гаити COVAX бағдарламасына мүше бола тұрып, солтүстік пен оңтүстік Америка аумағында вакциналауды бастамаған жалғыз мемлекет. Бұл елдегі күрделі жағдай мен препаратты қабылдау бойынша туындаған көптеген мәселелерге байланысты болып отыр. Алғаш Үндістанда тіркелген әрі тез жұғатын дельта штамы әлемнің көптеген елінде коронавирустың қайта өршуіне негіз болды. Еуропадағы ауруларды бақылау орталығы тамыз айында ол құрлықтағы негізгі штамға айналу мүмкін екенін айтады. Тіпті COVID-пен ауырған адамдардың 70%-ne жұғуы ықтимал екенін алға тартады. Соңғы аптада Еуропада да аурудың бұл түрін жұқтырғандар саны 2 есеге артқан. Брюссельде өткен Еуродақ саммитінде босқындар мәселесі талқыға түсті. Алайда бас қосу негізгі мақсатына жете алмаған секілді. Себебі Еуропа елдерінің басшылары Ресей президенті Владимир Путинмен келіссөз өткізу жөнінде ортақ шешімге жете алған жоқ. Германия және Франция ұсынған осы бастамаға 10 мемлекеттің басшысы қарсы шықты.
Саммитте талқылаған басты тақырыптар коронавирус пандемиясы және заңсыз миграцияға қарсы күрес болды. Алайда негізге пікірталас Ресеймен қарым-қатынас жөнінде өрбіді. Еуропалық елдердің басшылары Владимир Путинмен жоғары деңгейде кездесу өткізу ұсынысын қолдаған жоқ. Саммитке қатысушылар қайта Ресей Федерациясына салынған санкциялардың мерзімін жарты жылға ұзарту туралы ұсыныс төңірегінде бірігіп ортақ шешімге келді. Демек, Ресей тағы 6 ай тыйым құрсауында қалады. Ситуация есть для нас однозначна. Озбыр саясат жүргізіп, бізге және көршілерімізге гибридті шабуылдар жасап жүрген кезде, мен қауіпсіздігіме жасалған соңғы кибер шабуылды айтып отырмын. Жоғары деңгейде диалог құру қиын шығар. Еуроодақ пен Ресей арасында саммит өткізуді ұсынған Ангела Меркель Ресеймен тікелей сөйлесуге мүмкіндік табудың мәнісі бар дейді. Ich will ausdrücklich sagen, dass ich solche Gespräche mit dem russischen Präsidenten nicht. Қырғи қабақ соғысы кезіндегі күрделі жағдайда үнемі келіссөздер өткізілгенін есте сақтауымыз керек. Жеке-жеке ел ретінде емес, бүкіл одақ бірлесіп, Ресеймен келіссөздер жүргізу дұрыс болар деп санаймын. Қорытынды мәлімдемесінде одақ басшылары миграцияны реттеуге бағытталған шаралар қабылдайтынын жариялады. Еуроодақ өз бюджетінен Түркиядағы сириялық босқындарды қолдауға 3 миллиард доллар және Иордания мен Ливандағы босқындарға тағы 2 миллиард 200 миллион доллар бөлетін болды. Жанат Эрнс, Жомарт Ахметов, Хабар 24, Бельгиядан. Президенттік жастар кадрлық резервінің мүшелері реформалар жөніндегі жоғарғы кеңес төрағасының орынбасары Сума Чакрабартимен кездесті. Еуропалық қайта құру және даму банкінің бұрынғы төрағасы Қазақстанда атқарып жүрген жұмысы және көшбасшылық қабілетімен бөлісіп, сұрақтарға жауап берді. Резерв өкілдері мемлекетті басқару ісінде кездесетін кедергілермен танысты. Президент кеңесшісінің айтуынша, бұл жастар келешек мемлекеттік қызметшілер, ел басқаратын тұлғалар. Сондықтан стратегиялық жоспарлау, аумақтық даму, мемлекеттік басқару жүйесі және ел экономикасына инвестиция тарту тәсілдерін жетік білу қажет. Бұл кездесудің маңызы жалпы елімізде болып жатқан реформалар, соның ішінде жалпы қандай да бір өзгерістерге өз септігімізді тигізу, сондай реформалар мен жаңа болып жатқан өзгерістерге өзіміздің жобаларымызды, ұсыныстарымызды беру. Кездесу барысында осы резерв мүшелері мырзаға сұрақтар қойып, және өздерінің идеяларымен бөлісіп, қызыл талқылау болды, бір-бірімен идея алмасып, сұхбат, сұрақ-жауап ретінде өтті. Негізгі осы кісінің өткен тәжірибесін, қызметтегі жетістіктерін ескере отырып, біз кадрлық резерв мүшелері көптеген ақпаратты өзімізге, ойымызға түйдік. Археологтар Ақмола облысында ежелгі металлургия кенішін тапты. Көне заманның өндіріс ошағы Зеренді ауданындағы Қошқарбай қонысында жатыр. Метал балқытатын пештер қола дәуірінде салынған деген болжам бар. Ескі кеніш облыс орталығынан 35 шақырым жерде тұр. Тілшіміз Дамир Беркулы жалғастырады. Дайын руданы мына жерге әкеп қойып, формаларды жасап, балқытып, содан кейін дайын формаларға құятын негізі. Міне осындай міне форма. Археологтың айтуынша, бұл маңайда осында 20 шақты пеш бар. Олар жер бетіне жақын орналасқанына қарамастан жақсы сақталған. Әр пештің айналасында ағаштың күлін, түрлі қоспалар мен жартылай балқытылған тастарды да көруге болады. Енді мұның барлығы жан-жақты зерттеледі. Бұл жерге радиокарбонды, радиоуглеродты сараптама жүргізу керек. Егер биоматериал шықса, ДНК анализдерін жасау керек. Метал әрине шығады ғой, бұл жерде метал графика анализдерін бәрін жасау керек бұл жерге. Алайда бұл сараптамалардың барлығы келесі жылы жасалмақ. Себебі оған қаржы бөлінуі қажет. Ал биыл жазда әзірге бұл маңай толық зерттеледі. Шикізат алатын кен орны да балқыма пештеріне өте жақын жерде орналасқан. Археологтар мұнда тіпті арба іздерін де байқағандарын айтады. Ал мынау қола дәуіріне тиесілі пештің орны. Себебі оның құрылымы мен көлемі осыған дейін табылған пештерге өте ұқсас дейді мамандар. Ал мына артында тұрған жазықта айналасы 20 шаршы шақырым аумақта әлі зерттелмеген 250-ден астам археологиялық ескерткіштер бар екенін айтады мамандар. Алда уақытта олардың барлығы зерттеледі, сөйтіп белгілі бір қорытынды шығарылады. Қошқарбай қонысынан бөлек Краснояр елді мекенінің жанынан табылған Ботай мәдениетінің тағы бір тұрағы да биыл зерттеліп жатыр. Оған кәсіби мамандармен қатар Зеренді және Жақсы аудандарының оқушылары атсалысуда. Қазба жұмыстарын жақында ғана бастаған олар қазірдің өзінде олжалы. Тастан жасалған жебенің ұштары, тастан жасалған еңбек құралдары да табылуы мүмкін. Табылып жатыр және де қола дәуірінің қоланың
қолан алғашқы егере бастаған кезде қоладан жасалған еңбек құралдары табылуы мүмкін. Әзірше қоладан жасалған еңбек құралдары табылған жоқ, бірақ қыш ыдыстардың фрагменттері табылды. Ал археологиялық қазба жұмыстары барысында табылған жәдігерлер Алматы және Қарағанды қалаларына лабораториялық зерттеуге жіберіледі. Дамир Берікұлы, Анатолий Полянный, Ақмола облысынан, хабар 24. Бүгін Алматыдағы Сағадат Нұрмағамбетов атындағы құрлық әскерлері институтын 350 түлек тәмамдады. Бұдан бөлек 7 қырғызстандық және тәжікстандық 11 азамат лейтенант шенін алды. Институт офицерлік кадрлерді 10 мамандық бойынша даярлайды. Елімізге заман талабына сай мықты әрі кәсіби дайындалған әскер қажет. Кәсіби қабілет үздіксіз шыңдалу керек дейді оқытушылар. Біз сарбаздармен бірге қызмет етеміз, оларды біз тәрбиелейміз, және сол жағынан бізге өте қатты тәрбие берді деп айта аламын. Және одан басқа да қару жарақ пен және әскери техникаларды, құрылымдарын, оларды қалай пайдалану керек екенін, қандай әскери қару жарақтармен қалай ату керек екенін үйретті. Одан басқа да көптеген тәрбиелік және морал психологиялық қамтамасыз етумен дайындады. Хабар командасы волейболдан бақ арасында өткен жарыста екінші орынға ие болды. Елордада ақпарат қызметкерлерінің турнирі мәресіне жетті. Аладоп додасы маусымның 15-інде басталған еді. Және ол қазақ журналистикасының майталманы Нұртілеу Иманғалиұлын еске алуға арналды. Сайысқа 8 команда қатысты. Финалда хабарлықтар Қазақпарат агенттігінің ұжымымен кездесті. Үшінші шешуші партияда есеп 15-12 болып, Қазақпарат жеңімпаз атанды. Елордада бильярдтан Ақселеу Сейдімбекті еске алуға арналған турнир басталды. Доданы Лев Гумилев атындағы Еуразия ұлттық университеті ұйымдастырған. Турнирде ұзын ырғасы 40 шақты адам екі топқа бөлінген. Дәстүрлі сайыста алаш ардақтысының көзін көрген журналист, ақын, жазушылар, қоғам қайраткерлері мен өнер адамдар бар. Жарысты ұйымдастырушылар тіпті шар түсірмеген ойыншыға да жүлде ұсынуды жоспарлап отыр. Биылғы жылда дәстүрлі түрде екі топа бөліп отырмыз. Ағалар топы деп 60-тан асқандарды бір бәйгеге қосып жатырмыз. Ал жігіттер топы деп 60-тан төменгі жігіттерімізді өз ара кім мықтыны анықтатып жатырмыз. Қазір ағалар топына 15 ойыншы, ал жігіттер топына 25 ойыншы қатысып жатыр. Әр топтан үш орын жүлде бар, бірінші, екінші, үшінші орын. Және сыйлығы бар, бәйгесі бар. Содан кейін мына 8 жаңағы номинация бойынша жүлде беріледі. 2009-да басталған, ол өзі ақаңның өзі бар. Осы бильярдтан журналистер Астанадағы зиялы қауымы арасында осы турнир өткізу дәстүрі басталған болатын. Енді ақаң өмірден өткеннен кейін де артынан жыл сайын еске алу шарасы ретінде сонымен бірге жалпы осы бұқаралық ақпарат құралдарының мерекесі құрметіне дәстүрлі түрде ұйымдастырылып жалғасып келе жатыр. Елордада ұлттық ат спорты түрлерінің кезекті маусымы ашылды. Соның аясында тұңғыш рет Көкпар Федерациясының кубогы ойнатылады. Дүбірлі дода бүгін қала іргесіндегі Қазанат ат шабарында басталды. Байрақты бәсекеге барлық өңірінен 13 команда келген. Тақымы мықты шабандоздар топтық ойында іріктеледі. Ал финалдық тартыс 5-ші шілдеге жоспарланған. Жарыстың жүлде қоры 12 миллион теңге. Турнирді өткізуге ұлттық спортқа жанашыр жомарт азаматтар демеу болған. Айта кету керек, ойынды тамашалауға келгендер алаңға ашық қосымшасы арқылы кіргізіледі. Осы жарысты ала, осы жарыстың соңында біздің жұлдыздарымыздың өнер өкілдерінің өнер көкпар дейтін сайысы болады. Бұнда елге белгілі есімі таныс азаматтар осы көкпардың алаңында шаңын шығарып планшеттен кезде додаға түседі. Бұл мына шілде айында екісі төрт аралығында өтетін жарыстың аясында. Сондай-ақ осы күндері мына 5-ші шілде күні бәйгенің 7 түрінен
осы жерде республикалық турнир өтеді. Қазақстанның ең үздік жүлдегерлерімен қалыптасқан кезде жүйріктері бас қосып, ең үздікті кіл жүйрікті, кім жүйрікті анықтайтын болады. Айтар ақпарымыз тәмәм. Амандықта қайта жүздескенше. Сау болыңыздар.